Абай Құнанбаев, ақын, ағартушы, жазба қазақ әдебиетінің негізін қалаушы, философ, композитор, аудармашы, саяси қайраткер. Абайдың өмірі мен шығармашылық мұрасын зерттеу шын мәнінде Әлихан Бөкейханов, Ахмет Байтұрсынов, Міржақып Тулатов мақалаларынан басталды деуге болады. Ахмет Байтұрсынов 1913 жылдың Қазақ газетінде басылған «Абай қазақтың бас ақыны» атты мақаласында одан асқан бұрын соңды заманда қазақ баласында біз білетін ақын болған жоқ деп Абайды аса жоғары бағалады. Абай Құнанбаев 1845 жылдың 23 тамызында қазіргі Шығыс Қазақстан облысының Абай ауданындағы Шыңғыс тауында дүниеге келген. Азан шақырып қойған аты Ибрахим екен. Ислам дінінің қағидаларын барынша құрметтейтін діни отбасында өсіп тәрбие алды. Оның әкесі Құнанбай қажы Тобықты руының өте ықпалды, орыс тілін жақсы білген биі, өз заманындағы атақ даңқы алысқа кеткен адамдардың бірі болған. Анасы Ұлжан Абай деп жас Ибрахимді еркелетіп атаған. Болашақ ақын сабырлы мінезімен, кең пейілімен ел анасы атанған әжесі Зеренің таусылмайтын мол қазынадай аңыз ертегілерін естіп өсті. Ақын шәкірттері дегенде Абайдың қасында жүріп, ақындық талабын ұштап, қазақ әдебиетінің тарихында өзіндік орны бар әдебиет өкілдерін айтамыз. Олар өз балалары Ақылбай, Мағауия, Тұрағұл, немере інісі Шәкәрім, Көкбай, ал Уәйіс, Әріп, Әсет, Мұқа сынды ақындар да Абайдан тікелей тәлім алған шәкірттер. Болашақ ақынның дүниеге көзқарасының қалыптасуына, озық ойлы орыс зиялы қауымының өкілдерімен араласуы орасан зор ықпал етті. Олар саяси жер аударылып келген Михайлис, Леонтьев, Гросс, Лобановский, Кончин, Долгополов және басқалар еді. Абайдың олармен байланысы үлкен достыққа айналды. Саяси жер аударылған жастар 1878 жылы құрылған облыстық статистикалық комитет жұмысына белсене араласып, Семей өңірінің тарихы мен мәдениетіне қатысты мәліметтерді жинақтап, зерттеумен айналысты. Абай осы тұста 1886 жылы Михайлистің ұсынысы мен Семей облысы статистика комитетінің толық мүшесі болып сайланды. 1883 жылы 42 айында Семейде өлкетану музейі және қоғамдық кітапхана ашуды ұйымдастырды. 1885 жылы Абайдың Семейдегі орыс достарының бірі Долгополов жаз айларында Абай ауылына барып, қайтып келерінде Семейдегі өлкетану музейіне қазақтың тұрмыс тіршілігіне қатысты 60-қа жуық заттар тапсырған. 1902 жылы орыс география қоғамының Семей бөлімшесі құрылады. Ғылыми және мәдени ағарту жұмысының орталығы болған бөлімше жұмысына Абай Құнанбаевтан басқа белгілі қазақ зиялылары Шәкәрім Құдайбердиев, Әлихан Бөкейханов, Райымжан Мәрсековтер белсене араласқан. Абай шығыс пен батыс мәдениеті өркениетін жетік білген. Бірқатар әлем ойшыларының еңбектерімен жақсы таныс болған. Философиялық трактаттар стилінде жазылған қара сөздері тақырып ауқымдылығы мен тереңдігі мен саяси әлеуметтік салмақтылығы мен құнды. Абай бір жағынан шығыс классиктері Низами, Сағди, Ғафиз, Науаи, Физули тағы басқаларды оқыса, екінші жағынан Пушкин, Герцен, Некрасов, Толстой, Крылов, Достоевский мұраларын оқып, терең таныс болған. Батыс әдебиетінен Гёте, Байрон сияқты ақындарды оқып, еңбектерін зерттейді. Семей тарихи шежіре қала. Абай, Шәкәрім, Мұхтар Әуезовтің даналығы қанат бітіріп, дем берген қадірлі де қасиетті атамекен. Алаштың астанасы болып саналатын әсем қала. Ахмет Риза медресесі 19-шы ғасырдың 50-ші жылдарында Семей қаласынан ашылған. Абай бұл мешіт медреседе шамамен 1855-58 жылдардың арасында дәріс алды. Ол үй қазір өзінің бұрынғы орнынан көшіріліп, Абайдың қорық мұражайы кешенінің қасында орналастырылды. Семейде 1917-20 жылдары алашыл тозақты қозғалысының қайраткерлері
белсенді қызмет атқарып, өз елінің егемен ел іргелі мемлекет болуын аңсады. 20-шы ғасырдың басында қазақ қоғамындағы түрлі қызметімен халыққа жаныс таныс болған айтулы тұлғалардың бірі Әнияр Молдабаев еді. Ол ұлы ақынның қамқорлығын көп көрген адам. Тіпті қаржы жағынан да көмектесіп, Семейден үй сатып әпергенде Абайдың өзі және балалары еді. Бұл үйге Кәкітай, Шәкәрім, Мағауия, Ақылбай, Тұрағұлдар жиі келіп жүрген. Абай келіп айлап, апталап, тіпті жылдап жататын. Кезінде Мұхтар Әуезов те осы үйде пәтерде тұрғаны белгілі. Қазір Алаш арыстары музейі орналасқан. Жалпы Семей қаласында Абай заманынан сақталған ғимараттар, көшелер баршылық. Ұрпағымызға рухани бағыт беретін, ұлтын имандылыққа үйрететін ұлы Абайдың есімі әрбір қазақтың жүрегінен орын алуы тиіс.